Британдық премьер-министр Тереза Мэй егер Брекситке келісімге келсе, қызметінен кететіндігін мәлімдеді. Екі рет дауыс берген тұста Мэйдің Брюссельмен келісін парламент мақұлдамады. Премьер-министрдің өзінің шешімімен келісімді бекітпей қойған партиялықтардың сенімін қайтарғысы келеді. Тереза Мэй осы аптада қайтадан құжатты таныстыруды жоспарлап отыр. Құжаттың тағдыры Мэйді қолдап отырған Ирландияның демократиялық партиясына тікелей байланысты. Ертеректе аталмыш партияның өкілдері келісімді екі мәрте мақұлдамаған еді. Осы ретте парламентария өкілдері Брекситті 12 сәуірге дейін қалдырды. Сондай-ақ олар өзгерістер енуі мүмкін деген 8 ұсыныстың біреуін бекітпек болды. Алайда альтернативаны депутаттардың басым көпшілігі қолдамай шықты. Келісімнен шығуға байланысты нұсқалар келтірілген еді. Бірі Брекситтен еш келісімсіз шығуды ұсынса, енді бірі жаңадан референдум ұйымдастырылсын деген уәждерін айтуда. Дауыс беруден соң Ұлыбританияның Брекситке жауапты министрі заң шығарушылардың Тереза Мэйдің ұсынысын қолдаудан өзге амалдары қалмады деген пікірін жеткізді. Палата бірнеше нұсқаны қарады. Бұл дегеніңіз келісімнен шығатын оңай шешім болмайтындығын білдіреді. Үкімет келісімді бекіткен еді. Ол парламент мүшелерімен Еурокеңес үшінде ең оңтайлы шешім болмақ. Бүгінгі дауыс беруден соң үкіметтің ұсынып отырған нұсқасы ең үздік екендігін байқатады. Осы ретте оппоненттер келісімнен шығу туралы 8 нұсқа премьер ұсынған ұсынысқа қарағанда көп дауысқа ие болғандығын айтады. Олардың қатарында Еурокеңес арасында қайтадан референдум ұйымдастырылуы да айтылған еді. Ұлыбритания блоктың құрамында 12 сәуірге дейін қалмақ. Осы уақыттың ішінде олар Еуропарламент сайлауына қатыспауын айтады. Аталмыш сайлау 23 мамырға жоспарланып отыр. Егер олар сайлауға келсе, Лондон ұзақ уақытқа арналған Брексит жалғастырып немесе келісімнен мүлдем шықпау туралы шешім қабылдаулары да мүмкін. Boeing компаниясы жолаушыларға арналған 737 MAX ұшағы қайта жабдықталатындығын айтты. Осы арқылы пилоттар ұшу барысында бақылауды күшейтетін көрінеді. Аталмыш компания осындай қадамдарға екі ұшақ құлағаннан кейін барып отыр. Бір апат өткен жылы Индонезияда орын алды. Lion Air компаниясына тиесілі ұшақ құлаған еді. Екінші апат биыл 10 наурызда Эфиопияда орын алғанды. Апатта да ұшақтың ішіндегі азаматтар қайтыс болды. Алдын ала болжам бойынша индонезиялық лайнер бағдарлама істен шыққандықтан құлаған көрінеді. Біздер жаһандағы барлық әріптестерімізбен жұмыс жасап жатырмыз. Бірінші кезекте қауіпсіздікті түсіндіру керек. Сондай-ақ Boeing компаниясы 737 MAX ұшағын тізгіндейтін ұшқыштардың баршасы қайтадан кәсіби даярлықтан өту керектігін айтып өтті. Еуропалық парламент 2021 жылдан бастап пластикалық ыдыс-аяқты қолдануға тыйым салуға шешім қабылдады. Аталмыш заңнаманы 560 депутат қолдап, 35 азамат қолдамай, 28 депутат дауыс беруден бас тартты. Шектеуге пластикалық тәрелке, асханалық құрылғылар мен мақтадан жасалған заттар бар. Сондай-ақ тағамдарға арналған пенополистероннан жасалған құрылғыларды қолдануға да тыйым салынды. Осы ретте кәсіпкерлердің басым көпшілігі полилактиданнан жасалған бұйымдарды қолдана бастаған. Пла пластикке қарағанда қымбат. Мәселен, пладан жасалған айыр пластиктен жасалған қасықтарға қарағанда 3-4 есе қымбат тұрады. Алайда мен табиғатқа зиян келтірмеу үшін пайдамның аз бөлігін жұмсап жатырмын. Сол себепті пластикалық бөтелкелердің мәселесін шешу қиынға соқпақ. Компанияның ісі дөңгеленіп тұр. Егер олар планы қолданса, немесе альтернативтік пластикті қолдануы қымбатқа шығады. Менің ойымша, олар мұндай қадамға әзір дайын емес. Еуропарламент әлемдік теңізге байланысты осындай заң жобасын қабылдап отыр. Теңіздегі қоқыстың 80% пластик екен. Аталмыш пластик теңіздегі жәндіктердің асқазанында қалып, оны кейін адам тұтынады. Экологтардың сөзінше, 2021 жылы әлемдік теңізде бір келі пластиктің орнына 3 келі балық келетті болжайды. Пластикалық ыдыс-аяқты қолдануға тыйым салынған заң жобасын Еурокеңес елдерінің кеңесі бекітуі тиіс.
Мексикандық Пуэбло штатында қайтадан жанартау оянды. 26 наурызда тау бөктерінің қасында қуаттылығы мықты жарылыс орын алды. Оның биіктігі 3 метр болған десет, оқиға кеште орын алған. Белгі өкілдері әзірге жергілікті тұрғындарға келетін қауіп жоқ дегенді айтады. Алайда азаматтар үрейленіп отырғандығын жасырмайды. Ол үнемі атқылап жатқандықтан мен қатты қорқамын. Әсіресе балаларым үшін алаңдаймын. Оқиға туралы ешкім хабарламайды. Бұл жерге ешкім келмейді. Кешкі 8-ден бастап, ол қайта жана бастады. Біздер Попоодан келетін қауіпке қарамастан қалыпты деңгейде өмір сүріп жатырмыз. Мен өз басым бұны жарылғыш зат деп білемін. Ол кез келген сәтте жарылуы мүмкін. Аталмыш жанартау Мехикадан 70 шақырым қашықтықта орналасқан. Оның биіктігі шамамен 5,15 шақырымдай. Бір топ ғалымдар әлемдегі ең ұзын тұзды үңгірді тапты. Ол Израильдегі Садом тауының астында орналасқан. Жаңалықты растау үшін ғалымдар дәл өлшемдер жасаған. 10 шақырымнан астам тұзды үңгірдің ұзындығы, ол өзінің өлшемдеріне байланысты бірегей болып келеді. Үңгірді зерттеуге 9 елден келген ғалымдар жұмылдырылған. Бұл әрдайым командалық жұмыс, сондықтан жаныңда жақсы адамдар, достарың болған жақсы. Алдыңғы 13 жылдан бер әлемдегі ең ұзын тұзды үңгір болып, Ирандағы үңгір саналды. Оның ұзындығы 6850 метр. Садом тауы Өлі теңіздің оңтүстік-батыс жағалауын бойлап жатыр. Ол түгелдей тасты тұздан құралған. Жел соғуынан таудан ірі бөліктер ажыратылады. Осындай бір колонна Лоттың жұбайы деп аталады. Библияға сай, әйел адам Садом тауына қарап тұзды бағанаға айналған. Жаратушы қаланың тұрғындарының күнәләрі үшін жойып тастағысы келген. Жанды сақтап қалу үшін Садомға қарамау керек болған. Екі мыңнан астам ежелгі жәдігерлерді Иран еліндегі Басра қаласындағы жаңа тарихи мұражай таныстырды. Жәдігерлер ішінде Ресей мен өзге елдерде тыйым салынған ислам мемлекетінің жауынгерлері қолды қылған 160 жәдігер бар. Ислам мемлекеті мен контрабандашылар заңсыз саудалаған ежелгі жәдігерлер бар. Олардың көбісін таптық, қайсы біреулері мұражайға табысталды. Жәдігерлерім 2014-2015 жылдары ұрланған, оларды Иордания мен Ақыштан тапқан. Жәдігерлер жасы 500-ден 8000 жасқа дейін. Басырадағы жаңа мұражай жуырда ашылды. Көнесі 28 жыл бұрын Персия шығанағындағы соғыс басталғанда жабылып қалды. Бүгінде бағалы жәдігерлер Саддам Хусейннің бұрынғы сарайында орын алды. Британдық кеңес мұражайдың ашылуы мен қайта қалпына келтіру жұмыстарын Ирак мәдениет қорғау қорының аясында қаржыландырды. Британдық кеңес Ирактың мәдениет министрлігімен ынтымақтастық құрған, кейбір британдық компаниялар демеушілік танытқан. Бүгін мен үшін және бүкіл Ирак халқы үшін бақытты күн. Ирак өркениет бесігі саналады, оның аумағында алғаш рет сына жазуы пайда болды. Әлемдік кеден ұйымының берген ақпарына сәйкес 2017 жылы кеденшілер әлемнің түкпір-түкпірінде ұрланған 14,000 жәдігерді тәркіленген. Олардың арасында көне көз бұйымдар, картиналар мен мүсіндер болған. Айта кетелік, Басра Ирактағы аумағы бойынша Бағдаттан кейінгі екінші қала. Оның негізі біздің заманымыздың 600-ші жылдары қаланған. Ұлттық ірімшік күнінде француздық өндірушілер тағы бір мәрте дәстүрлі ірімшік әзірлеу әдістерін қолдайтынын білдірді. Бұрын француз ірімшіктерінің жүздеген түрі шикі сүттен жасалатын. Алайда заманауи фабрикаларда пастерленген сүт қолданылады. Себебі ол жаппай өндіріс пен экспортқа жарамды болып келеді. Біздер шикі сүттен әзірленетін дәстүрлі француздық ірімшік жасау әдісін сақтап қалуымыз керек. Шикі сүт үздік өнім. Пастерленген сүтті қолдаушылар азық түлік қауіпсіздігін алға тартады, алайда дәстүрлі әдістерді қолдаушылар пастерлену кезінде ірімшіктің дәмі мен адам ағзасын нығайтатын бактериялар жойылатынын жеткізді. Басты сұрақ біздің ағзалық жүйеміз. Неліктен адамдар кейбір өнімдерді жей алмайды? Неліктен олар антибиотиктарға бейімделіп бактерияларды тез қабылдайды? Мұның барлығы олардың тірі өнімдерді қабылдамауынан, әсіресе шикі сүт пен ірімшікті.
Жуырда француздық иммунологтың жариялаған зерттемесінде ұзақ уақыт бойы ірімшік қабылдаған адамдар аллергияға сирек шалдығып, жіті респираторлық аурулармен ауырмайтын болған. Өндірістің дәстүрлі әдісін қолдаушылар Еуропадан бөлек нарыққа сенім артып отыр. Олардың ойынша өзге елдер француздық ірімшіктің дәмін таттыру керек. Сол кезде олар айырмашылықты байқайды екен. Теңіз Камшатының екі баласы Мара мен Гибсон Джорджия штатының астанасы Атлантада жаңа үйге көшті. Кішкентай камшаттарды жануарлардың қорғаушылар құтқарған. Теңіз камшаттары Калифорния жағалауында жүзіп бара жатқан. Ақштың жабайы аңдарды қорғау қызметі хабарлағандай, төлдерді бостандыққа жіберуге болмайды. Олар тым жас болғандықтан өліп қалуы мүмкін. Мара мен Гибсонды жедел түрде ұшақпен жеткізуге тура келді. Ұшуға бірнеше сағат кетті. Жол бойында олардың көңілдері ауланып, тамақтандырылды. Атлантадағы аквариумның таңдалу себебі сол жақтағы жасалатын жағдайдың жақсы болуы. Мұнда оларға күндіз-түні қарайтын болады. Төлдерді қараусыз қалдыруға болмайды. Айта кетелік, теңіз камшаттары қызыл кітапқа енгізіліп, жойылып кету қаупі бар аңдарға жатқызылады. Бұл жануарлар қару қолдана алады. Мәселен, олар бақалшықтарды жару үшін тастарды қолданады.